Бас прокуратура Абай облысындағы орман өрті бойынша қылмыстық іс қозғады. Құзырлы орган орманшылардың қаза болуына байланысты және қоршаған ортаға зиян келгенін назарға алып, салғырттық фактісі бойынша тергеп тексеруді бастады. Қазір құқық қорғау және өзге де арнайы органдардың тәжірибелі қызметкерлерінен тұратын ведомствоаралық жедел тергеу тобы құрылды. Енді жауапты лауазымды тұлғалардың өрт кезіндегі әрбір іс-әрекетіне құқықтық баға беріледі.